Алматы облысындағы Асыл Арман тұрғын үй кешенінің алғашқы кезеңіндегі 1244 пәтер шілде айында халық игілігіне беріледі. Қазір толық коммуникация жүйелері тартылды. Әр шаршы метрі 150 мың теңгеден аспайтын жас отбасылар үшін тиімді тұрғын үйдің сапасымен бүгін облысқа арнайы келген мәжіліс депутаты Серік Үмбетов танысты. Бұдан соң былтыр бой көтерген перзентхананың ұжымымен кездесті. Ана мен бала өлімін азайту жолдау жүктеген басты міндет екенін түсіндірді. Қазір мұнда заманауи медициналық құралдың бәрі бар. Мамандар жүкті әйелдердің босанғанға дейінгі денсаулығын жіті қадағалап, мерзімінен бұрын дүниеге келген сәбилердің өмірін сақтап қалуды мықтап жолға қойған. Кезінде балаларды біз жарты 500 грамм, 600 грамм балаларды біз есепке алмайтын. Кейінгі уақытта осының бәрін есепке алып, қазір аппаратура бар, сол балаларды өмірге келтіреді. Осы дәрігерлердің жағдайын да жасауымыз керек. Жалақыларын да көбейтуіміз керек. Қазіргі мынау елбасының жолдауында 2015 жылы шілде айының бірінен бастап мынау денсаулық саласындағы нелерге 28% жаңағы пайыз жалақысы өседі.